Қазақстан халық ассамблеясының ғылыми сарапшылық тобы мемлекет басшысының билет тармақтарының өкілеттіктерін қайта бөлуге қатысты ұсынысын қолдайды. Әрі ғылыми сарапшылық кеңестің арнайы кездесуінде бірқатар ұсыныстар әзірленді. Кеңес мүшелерінің пікірінше бүгінде парламент пен үкімет дербес жұмыс істеуге қабілетті. Қазақстанның 25 жылдан кейінгі қазіргі деңгейі әлемдік стандарттар бойынша билік тармақтарына өздерінің өкілеттіктерін жөнімен, жолымен бөліп беруге әбден келіп тұр. Қазіргі үкіметте дербес жұмыс істеуге қабілетті деп санаймыз. Қазіргі парламентте өзінде тиісті жауапкершіліктерді алып, шешімдер қабылдауға, үкіметтің жұмысына бақылау жасауға қабілетті деп санаймыз. Осындай мәселе пісіп жетілген кезде президент ел халқына осындай үндеу арнап отыр. Жалпы халықтың мүддесі, біздің қоғам, біздің халық көп этносты дейміз, көп конфессионалды дейміз. Осы ең басты қағидатымыз, емен Қазақстанның ұстанған, ол ел бірлігі, елдің тұтастығы. Міне осы бір мақсатта қандай өзгерістер енгізу керек. Бүгінгі отырыстың нәтижесінде өзіміздің эксперттер айтқан, ортаға салған ой-пікірлерді талқылап, міндетті түрде жұмыс тобына жібереміз.